Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен сникерс муссовый пирожный рецептімен бөлісетін болам. Дәмені өте ерекше нәзік болып шығады. Міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Ендеше видеоның соңына дейін менімен бірге болыңыздар. Адысымызға бір жұмыртқамызды салып, венчикпен жақсылап араластыратын боламыз. Үстінен шекерімізді салып, тағы да жақсылап, кішкене біздің жұмыртқамыз көпіргенше, қолымыздағы венчикпен араластыратын боламыз. Біздің жұмыртқамыз дайын болды, үстінен айранымызды құямыз. Бір араластырып жіберіп, үстінен сұйық майымызды құйып, тағы да бір кішкене араластырып жібереміз. Енді осының үстінен ұнымыз бен какаомызды салып, тағы да айналдыратын боламыз, яғни араластыратын боламыз. Үстінен разрыхлителімізді саламыз. Және де бір келкі масса болғанша біз тестамызды араластыратын боламыз. Жақсылап араластырып болған соң, осындай 4 бұрышты формаға құйып, жақсылап шет-шетіне тигізіп жаятын боламыз. Егер де сіздерде басқаша форма болса, 4 бұрышты солай жасауларыңызға да болады. Қызып тұрған печкамызда пісіріп алатын боламыз. Енді біз мусс дайындайтын боламыз. Желатинімізге суымызды құйып, 15 минутқа қойып қоятын боламыз. Сливкемізді миксерлейтін боламыз. Міне біздің сливкеміз дайын болды. Енді осының үстінен ерітілген шоколадымызды құйып, араластыратын боламыз. Осының үстінен біздің желатинімізді микроволновкаға ерітіп алып, сосын барып құятын боламыз. Желатинмен жұмыс жасағанда тез-тез жасаймыз, өйткені біздің желатиніміз тез қатып қалатын болады. Біздің формамыздағы, біздің тестамыз, яғни бисквитіміз суыда, осының үстінен барып, жаңағы дайындаған массамызды, мусымызды құятын боламыз. Формадан шет-шетін кеспей шығарып алмайтын боламыз. Қалай пісті, солай үстіне мусты құйып, морозильникке 2 сағатқа қоятын боламыз. Енді біздің 2 сағатымыз өткеннен соң барып, үстіндегі начинкасын дайындайтын боламыз. Ыдысымызда вареную сгущенка, оған қосамыз арахисті және де жақсылап араластыратын боламыз. Біздің вареную сгущенкамыз сапалы болу керек, немесе карамельмен жасауға болады. Мен осы түрін қолдандым, өте жақсы дәміде. Міне біздің 2 сағатымыз өткеннен соң барып, сіздің начинкамызды бір тексетіп жайып шығатын боламыз. Холодильникке 6 сағатқа жіберетін боламыз. Міне біздің 6 сағатымыз өтті, енді үстіндегі шоколадымызды дайындайтын боламыз.
Кез келген шоколад қолдансаңыздар болады. Менде бұл жерде Яшкинаның крекер қосылған түрі, және де Қазақстан қолдандым. Крекер қосылған түрін әдейі алдым, өйткені ішіндегі печеньеміз қытыр-қытыр болып тұру үшін. Үстінен сұйық майымызды құйып, микроволновкаға ерітіп алатын боламыз. Біздің шоколадымыз еріді, және де осының үстінен арахисімізді салып, араластырып аламыз. Міне біздің шоколадты арахисіміз дайын. Енді пирожныйымызды шет-шетін формадан кесіп алатын боламыз, шығаратын боламыз. Көз мөлшерімен кесіп алатын боласыздар. Менде шетінде кішкене тура осындай формада шықпай қалды, оны бөлек алып қойдым. Кішкентай қылып жасасаңыздар да болады, мен ортасынан бір бөлдім. Енді бетіне шоколадтарымызды құйып шығамыз, тура видеодағыдай етіп. Шет-шетінің тимей қалған жерлеріне тура видеодағыдай етіп, қасықпен жабып шықсаңыздар болады. Холодильникке бір жарты сағатқа қоямыз, біздің шоколадтарымыз қатқанша. Міне достар, біздің муссовый сникерс пирожныйымыз дайын, өте керемет, ерекше. Басқа сникерс торттарға ұқсамайды, міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Егер сіздерге видео ұнаған болса, каналыма жазылып, қоңыраушаны баспаңыздар. Алда тағы да тегін сабақтарды салатын боламын. Сіздермен болған Айгерім.